Облыс орталығындағы сауда нысандарының жұмысы жандана бастады. Күні кеше министрліктің қаулысына сәйкес аумағы 2000 шаршы метрден төмен болатын сауда орындарында жұмыс жасауға рұқсат берілді. Бірақ бизнес өкілдеріне қойылатын бір шарт бар. Яғни олар санитарлық және дезинфекциялық талаптарды сақтауы тиіс. Енді тұрғындар сауда орталықтарына маскасыз кіре алмайды. Егер медициналық бетпердеңіз болмаса, қажетті заттарды ала алмайсыз. Талорында кәсіпкерлерге осындай талап қойылды. Мекеме әкімшілігі осы ережені тексеруге жауаптыларды бекітіп қойған. Мұндан бөлек халық ғимаратқа кіргеннен бірден қолдарын антисептикпен жуу шарт. Бұған тұрғындар түсіністік танытуда. Я абсолютно поддерживаю меры безопасности в торговом доме. Бұл өте дұрыс шешім. Сауда орталығына келіп қуанып қалдым. Жеке гигиенаны сақтауымыз қажет. Өйткені қазіргі таңда бұл өте маңызды мәселе болып тұр. Қолдаймын. Осындай талаптар біздің көңіліміздегі күдікті сейілтетініне сенімдімін. Сақтық шаралары азық-түлік, киім-кешек және тағы да басқа сауда орындарында жүргізілуде. Нысан сыртында ескертулер ілінген. Мәселен, Көкбазар, Шаған, Евразия, Дәулет ірі сауда орталықтарында бұл талап сақталған. Ал саудагерлер өздерінің қауіпсіздігі мақсатында беттері мен қолдарына медициналық маскамен қолғап киіп алыпты. Олар қазір халыққа осындай тәртіппен қызмет көрсетуде. Қолымызға қолғап киіп атқан себебіміз енді өзіміз сақтықта қорлық жоқ қой. Негізі товарымызда да, может, ішінде бірнекелер болуы мүмкін. Өзіміз тамақ ішеміз каждый раз, сол үшін таза болсын деп, ауру болмасын деп, сол үшін киіп отырмыз. Ана жерге қайта-қайта барып, қолымыз жуып тұрамыз, жаңа спиртпен. Мен төтенше жағдайға байланысты барлық сақтық шараларын қолданып жатырмыз. Арендаторлар да маскамен, посетителдер де маскамен, перчаткамен, қол жуатын антисептикті кіреберістерге бәрін үліп-үліп қойдық, барлық сақтық шараларын қолданып жатырмыз. Жалпы Талдықорғанда 53 сауда орталығы бар. Күні кеше еліміздің денсаулық және сауда министрі қабылдаған шешіміне сәйкес шаһарда тиісті шаралар жүргізіліп жатыр. Егер кәсіпкерлер бұл тәртіпке бағынбаса, қолданатын шара қатаң дейді мамандар. Талдықорған қаласының әкімі Ғалымжан Абдыраимов кеше рейд жүргізіп, сауда нысандарының жаңағы қожайындарымен кездесіп, осыған орай осы жаңағы дезинфекциялық қатаң режимін сақтауға бұйырды. Талапты сақтамаған сауда нысандары жабылады. Еске сала кетейік, еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қабылданған шешімге сай, карантин жарияланған Нұр-Сұлтан мен Алматы қаласындағы сауда орындары ғана жабылды. Ал басқа аумақтардағы сауда нысандары жұмыстарын жалғастыра бермек. Мадина Берікқызы, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 80-ге жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирус бүгін тағы бір адамнан анықталды. Дерек Шымкентте тіркелген. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 41-і Нұр-Сұлтанда, 31-і Алматы қаласында, екеуі Қарағанды, екеуі Шымкент қаласында. Ақтөбе, Алматы, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облысында бір-бір жағдайдан тіркелген. Алып мегаполис Алматы іргемізде. Бүгінгі күні онда коронавирустық инфекция жұқтырған 31 адам бар. Нұр-Сұлтан қаласынан кейін қауіпті қала санатында 15 аумағында инфекция ошағы бар. Яғни олар Алатау ауданындағы Заря Восток ықшам ауданы, Сарыой көшесі 234-ші үй, Ақкент ықшам ауданындағы 7 көпқабатты тұрғын үй, Алмалы ауданы бойынша 4 ошақ, яғни Желтоқсан көшесі 125, Байтұрсынов көшесі 78-1, Жароков көшесі 16, Жароков көшесі 7. Медеу ауданында инфекцияның 3 ошағы тіркеліп отыр. Олар Зенков көшесі 59, Достық көшесі 162, Гоголь көшесі 75. Жетісу ауданында 2 ошақ бар. Еңліккүл 34А, Волочевская көшесі 51. Түрксіб ауданында 4 ошақ тіркелген. Алтай 1, 8. Жасқанат ықшам ауданы 86, Майлин көшесі 77. Спасская көшесі 63-ші үй. Қала билігі алматылықтарды карантин режимін қатаң сақтауға, карантиндік аумақтың ішінде жүруден аулақ болуды, жеке гигиеналық шараларын сақтауды, әрі адамдармен қарым-қатынасты шектеуді сұрайды. Клиникалық симптомдар пайда болғанда, яғни дене қызуының көтерілуі, құрғақ әрі ұзақ жөтел,
әлсіздік. Учаскелік дәрігерді телефон арқылы үйге шақыру керек, немесе жедел медициналық жәрдем дәрігерін шақырған абзал. Өзін өзі емдеумен айналыспай, дәрігердің тағайындаған дәрілерін қабылдау керек. Дене қызуы басқа да нелер әзірге байқалмайды. Емін алгоритм бойынша толық алып жатыр. Онымен бірге келген, бірге Меккеге барып ұшып келген екі азаматта табылып, оларды анализдері алынды. Сонымен қатар олар провизор отделениесіне оқшауланды. Ол адамдардың семья отбастары да бүгінгі күнде бақылауда карантинге жатқызылды. Ал әлемде коронавирусты бүгінгі күні 428 220 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 109 241 сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 19 101 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25 000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 197 елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Германия мен Францияда ауру өршіп тұр. Ақшта коронавирустан қайтыс болғандар саны 593-ке жетсе, инфекцияны жұқтырған адам саны көрші Ресейде 658, Арменияда 249, Қырғызстанда 42, Өзбекстанда 49-ға жетіпті. Жаңа індет. Қытайда ер адам қауіпті індеттің тағы бір жаңа түрі хантавирустан көз жұмды. Бұл туралы Global Times өзінің Twitter парақшасында мәлімдеді. Юньнан провинциясының тұрғыны Шандуға бара жатқан қоғамдық көлікте қайтыс болған. Дәрігерлер сол автобустың салонындағы барлық жолаушыны тексеріпті. Бұл Қытайда хантавирустан болған өлімнің алғашқы тіркелген жағдайы. Бұл вирусты таратушылар кеміргіштер екен. Сонымен қатар ұшатын тышқандардың кей түрі тістегеннен кейін де хантавирус жұқтырғандар болған анықталды. Аурудың адамнан адамға ауысуы вирустың бұл түріне тән емес көрінеді. Соған қарамастан мұндай жағдайлар тек Аргентина мен Чилиде тіркелген.